Сәлем, достар! Достар, сәлеметсіңдер ме? Бүгін бізде шариктерді жару челленджі. Достар, бізде өте көп шарик бар екен, иә? Енді бүгінгі шартты түсіндіріп кетейін. Қазір біз шариктерді жарамыз, оның ішіндегі тапсырмаларды орындаймыз. Әр шариктің ішінде тапсырмалар бар. Біз бірақ барлығын жармаймыз, сегіз шарикті жарамыз. Кім тапсырмалардың барлығын дұрыс орындаса, мына мороженыйды жейтін болады. Иә, кім жейді екен, иә, Көзайым, иә? Ендеше, кім бірінші бастайды? Кел, Сулифа. What? Сулифа. Жарайды, Көзайым, қайсысын бастайсың? Таңда. Давай. Өзің қолыңа алып ал. Баста, жара ғой. Қатты. Ох! Ал, тапсырма шықты. Тапсырманы оқимыз. 5 секунд билеп бер дейді. Көзайым, қане, 5 секунд билеп бер. Қане, 1, 2, 3, 4, 5. Жақсы, Көзайым бұл тапсырманы мүлтіксіз орындады. Енді келесі кезек менде. Мен жарамын, жарамын, жарамын. Мына шарикті жарамын. Көзіңді 10 рет жұмып аш. Кеттік па? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10. Көзайым маған сары шаригін берді. Ендеше, жарап жарамыз ба, Көзайым? Ух! О, міне, түсіп қалыпты. Тақпақ айтып бер дейді. Көзайым, тақпақ айтып бер. Кәне, айта ғой. Иә, айта ғой, кәне, тақпақ айта ғой. Ай, patata uttu, eka kukatata, apa tabaka una, utaka makaka. Молодец, Көзайым. Мен розовый жарайын ба? Жарайды. Көзайым маған розовый жар деді. Ендеше, келесі менің очередім. Оп. О, бір стакан суды іш. Ей, жан. Енді мен мына суды іше алам ба, іше алмаймын ба, достар? Қалай ойлайсыздар, мен мына суды іше алам ба? Комментарийге жазып кетіңіздер. Ал, бисмилля. Давай, мам, давай. Болды, достар, бар ішкенім осы болды. Мен өзім суды көп іше алмаймын. Бұл тапсырманы мен, өкінішке орай, толық орындай алмадым. Ай, мороженыйды Көзайым жеп қояды ау, иә? Я Ей, жан. мама. Қайсысын жарамыз, Көзайым? Давай, Бір, екі, үш. давай. Я, я. Давай, аша ғой, Көзайым ашсын. На, Не не дейді? Это О, Көзайымға қызық задание түсті, достар. Ит ұқсап үру керек. Кәні, енді Көзайым қазір собака ұқсап үреді. Ой, ну неге, ну неге, ну неге ты сразу так айтасың? Ап, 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 ап. Ой, тамаша, Көзайым керемет үрді, иә? Отыра ғой. Енді бізде үш шарик жаратын кезіміз қалды, иә? Енді менің кезегім. Мен көк шарик жарғым келіп тұр. Оп. Я, я, давай я. Да, и жаным сол. Кәне, аша. Келесі бөлмеге барып санап кел дейді. Ой, 10-ға дейін санау керек екен. Кеттім, мен 10-ға дейін санап келейін. Мама, я только. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10. Ал енді Көзайымның кезегі, иә? Көзайым бізде қандай шарик таңдады? Зеленый. Көзайым жаруға қорқып отыр, сол үшін мен көмектесейін. Оп. Я, я, давай. Давай, давай, давай. Да, на, я вот тебе. Ай, аша ғой, не дейді? Это. 10 рет отырып тұр дейді. Кәне, 10 рет отырып тұра ғой. Бір, екі, үш, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, 10. Достар, Көзайым біздің барлық тапсырмамызды дұрыс орындады. Сол үшін Көзайымға бүгін біз, яғни біздің мороженыйымызды Көзайым жейтін болды. Достар, біздің бүгінгі шарларды жару ойынымыз ұнаса, бұрыштағы подписаться батырмасын басып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Және де келесі видеода қандай челлендж пен ойындар түсіретінімізді бізге идея ретінде жаза кетіңіздер. Сау болыңыздар! Пока.